Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыз ба үйүңүзгө жакшылык аялы радио тыңдаучулар. Бүгүн 27 сентябрь, сарсенбі күн, заман 11 саат 25 дакыйка. Соңгу хабарларды беремиз. Түрүгүн Дагыстандын басынын имправительствосунун баспасы служба жетекчиси Азнаур Аджиев республика басынын отставкага кетпеге болады деген сестенүүн комментировать эте келе булай деген. Дагыстан басы жержесинен кетеди деген сестенүү республикада ул келгенин алып барады. Сонан себеп ондай затты комментировать этүүдүн маанеси жок. Али регион басы отпускада. Администрация штаттык жоругунда кулдук этеди. Өзгөлөй зат акында айтпага болмайман. Россиядын Дагыстан Уфасы Махашкала администрациясын эм ишке кала көлүктөрдү кулдук эте таган айдаушуларды конкуренцияды яклоо акында федералдык законун буза таган затка акелмеге боло таган аракеттен сакланмага деп ашкландыруу эткен. Монополияга карсы органнын этүүнүн маанеси Махашкала администрациясынын эреже туткан бирөөлөрү ишке кала көлүгүндө пассажирлерди тасууда баасын көтөрүүгө план бар деп арызы эткен болгонлар. Эми сол баа өсүүү конкуренцияды яклоо акында законду бузууга акелмеге болот экен. Кай бир билдирүүлөргө көрө Махашкалада маршруткаларда жүрүү баасын 17 манеттен 22 манетке дейин жеткирмеге план салган болгон. Уфас токтоштуруу этүүгө көрө тариф өспөгө керек туу. Дагыстан Республикасынын Милдеттер политика боюнча министерствосунун баспасы службасы билдирет аган кепти. Республикада муниципалитеттер басларында милдеттер ара байланыштар боюнча советтер түзүлөдүлөр. Айтып озайык, сондай советтер сентябрь айында Дагыстандын кайбир районунда эм калаларында түзүлгөнлөр. Айтпага, этиси болгон сондай организациялары Дагыстан отлары эм Избербаш калаларында Солай ок баба юрт, Ахты, Докуспара, Дахадаев, Курах, Казбек, Шамил и Млак районларында кулдук этедилер. Белгилүү күрөшчү Александр Карелин эм алемет артист Иосиф Кобзон Дагыстан алдындагы сыйлары үчүн орден менен сагаланганлар. Александр Карелинге республикада спорт күрөшүн өстүргөнү үчүн, а Иосиф Кобзонга культура и музыкалық искусство тармағында республика алдында сыйы үшін Рамазан Абдулатипа сауғалаған. Бізде жоғары сауғаға тиісті болғанларды құтлаймыз. Алтыншы шақыртылыңған Дағыстан Республикасының халық кенінің 12-ші сессиясының ашылуы ақында. Алтыншы шақыртылыңған Дагыстан Республикасының халық кенінің 12-ші сессиясы Махашкала қаласында 2017 жылдың 28 сентябрь күнінде күндізгі 10 сәтте Дагыстан Республикасының халық кенінің генлар залында Ленин атындағы майданда орынласқан меканында ашылады. Дагыстан Республикасының халық кенінің депутатларының істеріне. Алтыншы шақыртылыңған Дагыстан Республикасының халық кенінің 12-ші сессиясына келе таған Дагыстан Республикасының халық кенінің депутатларын регистрация ету 2017 жылдың 27 сентябрь күнінде күндізгі 9 сәттен алып кешкі 18 сәтке дейін Дагыстан Республикасының халық кенінің меканында 2-ші шарлақ 80-ші номерлі бөлмеде 28 сентябрь күн ертеңгі 8 сәт 30 дакыйкадан алып меканың фойесінде өткөрүлөдү. Справка үшін телефонның номері 67 30 46. Дагыстан Республикасының халық кенінің 12-ші сессиясын трансляция етуі Дагыстан Республикасының халық кенінің официалық сайтында онлайн жорогу бойынша 28 сентябрь күн күндізгі 10 сәтте басталмаға деп қаралады. Махашкаладагы поэзия театрында 2017 жыл белгилүү шайыр деп аталган Миллет Савгасынын лауреаты Максим Амелин мен жаратуучулук жолугушуусу өткөрүлдү. Сусуз шара Таркетау 2017 деп аталган 6-халыклар ара китеп ярмаркасынын рамкасында өткөрүлгөн.
Республика қонағы шайыр, баспашы Максим Амелин өзінің яратушылық жолы, баспа әрекеті, ем көшіруші әрекеті ақында қызықлы хабарлаған, ем өзінің ятлауларын оқып естіттірген, келгенлердің сұрауларына яуапларын берген. Айтып озайық, шайыр латин, итальян, грузин, украин тілдерінен орыс тіліне көшіруді, ем кітаплер шығарады. Көплігін сыйлы сауғаларының лауреаты болады. Максим Амелиннің Дағыстан поэзиясы ман, бар байланысы ақында, елғанлар алдында Дағыстанның Язушылар Союзының правление председателі Магомед Ахмедов айтып озған. Оның айту бойынша Амелин орыс тіліне Дағыстан шайырлерінің ятлауларында көшіреді. Үйкен сый ем Абрайман пайдаланады. Біз соңғы хабарларды бердік. Оны мен сізді таныс еткен Зафира Магомедова.